Сәлеметсіздер ме? 6-шы сынып оқушылары бүгінгі видеода Эксель оқулығының students бүгін түсіндіріп беретін боламын. Яғни бізде 57-58 беттер. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз, иә. Бірінші 8-ші жаттығу берілген екен. Exercise 8, read the examples. Яғни мысалдарды оқы дейді, иә. Say them in your language. Оны сосын өз тілінде айт дейді, иә. Find examples in the text on page 54. 54-ші беттен тексттен осы мысалдарды іздеп тап дейді, иә. Бірінші енді бұл жерде бізде бірінші аударамыз. You can go now дейді. Сен қазір бара алмайсың дейді, иә. You can't leave the room. Сен бөлмеге кіре алмайсың дейді, иә. Яғни 8-ші жаттығудың жауабы it might help with the pain, яғни тексттен тап дейді, иә. You should drink some ginger, honey make help sore throat болады. Осыны жазып аламыз. Келесі 9-ші жаттығу. Exercise 9. Rewrite the sentences using appropriate modal verbs. Яғни мына жақта біз модальды етістіктерді дұрыс жазуымыз керек. You aren't allowed to swim after you have eaten lunch дейді. Бізде асты мен асты сызылған сөздерді біз модальды етістіктермен жазуымыз керек. Сонда қалай болады? Бұл жерде бірінші сөйлемде you can swim after you have eaten lunch. Екінші don't eat too much junk food. It's my advice. Яғни don't eat too much of junk food. Junk food дегеніміз бұл бізде fast food сондай тағамдар, иә. Сондай тағамдарды junk foodты көп жеме дейді, иә. It's my advice. Бұл менің кеңесім дейді. Енді you shouldn't or oughtn't to eat too much junk food. Дәл сол секілді мына 5 сөйлемді жазып аламыз оқушылар. Келесі 10-шы жаттығу. Exercise 10. Бұл жерде біз read the table. Текст, яғни мынау таблицаны оқы дейді, иә. Say the examples in your language. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ оқушылар, ауызша талдаймыз. Countable nouns бұл саналатын зат есімдер. Uncountable nouns бұл саналмайтын зат есімдер, иә. Оқып аламызда. Келесі 11-ші жаттығу. Exercise 11. Fill in a or an or some. A and some деген предлогтарды мұнда қоюымыз керек. Then mark the nouns as countable or uncountable дейді. Енді біріншісі an egg болады. Егер зат есім бізде дауысты дыбыстан басталса an деген предлогты қолданамыз. Ал егер зат есім дауыссыз дыбыстан басталса, онда предлогын қолданамыз. Саналмайтын зат есімдерде самды қолданамыз. Енді an egg болады, бұл countable. Келесі some rice болады, саналмайтын зат есім uncountable. Келесі some cheese uncountable and a biscuit it's countable болады. Келесі 12-ші жаттығу exercise 12. Бұл жерде біз choose a correct item. Дұрыс жауапты белгіле дейді, иә. Мына жауаптарды мына жерден белгілеп жаза саламыз оқушылар. Келесі бізде 58-ші бет, бірінші жаттығу exercise 1 vocabulary take away food дейді. Look at the menu. Менюге қара дейді, иә. Listen and repeat. Тыңда және қайтала дейді. What are these words your language? Бұл сөздер сенің тілінде қалай аталады дейді. Бұл жерде оқушылар жазатын тапсырма жоқ. Сол себепті екінші тапсырманы назар аударамыз. Exercise 2. What would you have a main meal, side dish, and the dessert and the drink of Paulos? Choose from the menu and say дейді. Яғни бұл менюдан сен не ішіп жегің келеді дейді. I'd have a kebab for a main meal. I'd have chicken salad as a side dish. I'd have ice cream as a dessert. I'd have cola as a drink. Деп мысал ретінде жазсақ болады. Келесі 3-ші тапсырма exercise 3. What are some typical British takeaways? Read and listen to find out. Яғни typical British takeaways are Chinese food, Indian food and kebabs. Және де мынау тақырыпты healthy takeaway оқысақ болады. Өзіміз оқып аламыз және де жазамыз, иә. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.